немен сіздерге сабақ бермейді, иә? Бірінші рет. Ол кісінің сабақ берген методикасы ұнады ма? Сіздерге кім береді? Көлемдер сіз береді. Жаңағы сабақтан не түсіндіңіздер? Мен дұрыс тамақтануды, көп тамақ жемеуді, пайдалы нәрсе, пайдалы тамақтарды жеуді, жатарда көп тамақ жемеуді, соны. Сол сабақ барысында түсіндік, иә? Мен дұрыс тамақтанудың тәртібін түсіндім. Мен дұрыс тамақтанудың уақыттарын түсіндім. Уақыттарын, иә, уақытымен тамақ жеуді. Тағы нені жақсы істей алады екенбіз осы сабақ бойынша барысында бізге? Түсінгеніміз бойынша нені жақсы істей аламыз? Мұғалім сендерге түсіндіргені бойынша нені орындай аламыз? Нені орындай аламыз? Иә, мысалы сендерге жаңа ашық сабақта түсіндірді ғой тақырыпты. Иә. Уақытымен тамақ ішуді, қанша тамақта қанша майлар бар екенін, спортпен айналысу. Пирамиданы жасау. Сабақтың қай жерісінде қатты жатырады? Осы сабақ, ашық сабақ. Маған андай сөздерді бір-біріне жалғағанда ойнап, осы ойнап сабақ ұнайды. Сізге пирамида туралы, иә? Пирамиданы яғни сіздер сатылап құрамыздар ма? Сол ойын түрінде, иә, сабақ? Тағы? Сөздерді сәйкестендіру, иә? Жақсы. Тағы? Сіздерге қандай нәрсе осы сабақ бойынша қай мәселе қиындық тудырды? Немесе қайсы қиын болды? Қиындық тудырған мәселе болды ма сабақ барысында? Мен сабақ барысында сөздікті сәл ұмытып қалдым. Үйге берілген тапсырма ма? Ойыннандай басқан кезде соны айтасың, сөздік шығады. Соны тақырыбын, соны ұмытып қалдым. Қиындық тудырды, иә? Еліктеуіш пен бейнелеуіш оңай болды. Ойын оңай болды, иә? Яғни бұл бізде тақырыптармен байланысты ашық сабақ болды, иә? Тек тамақтану емес, иә? Не оңай болды? Дұрыс тамақтанудың тәртібі және қандай дұрыс тағамдар жеу керек екені оңай болды. Оңай болды, иә? Жақсы.